Ал Атырауда нөмірі 4-ші емхананың директоры қамауға алынды. Ол бюджет қаржысын аса ірі мөлшерде ұрлады деген күдікке ілінді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, 57 жастағы күдікті 4 емхананы 2021 жылдың күзінен бері, яғни 2 жыл басқарған. Соңғы кезде қарамағындағы ақ халаттылар әлеуметтік желіде басшысының үстінен дөрекі сөйлеп, негізсіз ақша жинайтыны туралы айтып шағым білдірген болатын. Ағымдағы жылдың 24 қазанында Атырау қаласының мамандандырылған тергеу соты күдіктіге қамауда ұстау түрінде бұлтартпау шарасына санкция берді. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Тергеу мүддесіне сәйкес өзге де ақпарат жарияланған жатпайды.